Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы. Сіздермен бірге болатын мен Әйгерім Шыңғысқызы. Сенім клиникасы медициналық диагностикалық орталығында дуоденалды зондта орындалады. Дуоденалды зондтауды бауырдың өт қабының әр түрлі аурулары кезінде жүргізіледі. Сенім клиникасында бұл процедураны кезексіз және ыңғайлы жағдайда өткізуге болады. Алдын ала жазылу үшін 41 51 51 8 702 267 43 93 номерлеріне хабарласыңыздар. Ақтөбе футбол клубы кезекті жеңісіне қол жеткізді. Ақтөбелік футболшылар Павлодар қаласында қонақта болып, Ертіс командасын 1-0 есебімен ұтты. Ертіс командасына қарсы ойында Абат Айымбетов есеп ашқан болатын. Ал келесі ойын Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда 27 сәуір күні Тараз командасымен өтеді. Және осы ойыннан жиналған қаржының 10% бауыры зақымданған Аралбек Ешімовтың еміне беріледі. Аралбек Ешімов 2015 жылы Ақтөбе клубы мен жанкүйерлер арасында болған жолдастық кездесуде зақым алды. Бұған дейін еш жерде ауру жайында тіс жармаған Аралбек емге ақша таба алмағаннан кейін бақтан көмек сұрауға мәжбүр болды. 23 сәуір сағат 18:30-да өнер орталығы сіздерді халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты кеші аспаптанушы Әлібек Ынтағалидің ән кешіне шақырады. Кеш қонақтары Ахмет Жұбанов атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрі, Арайлы Ақтөбе фольклорлық ансамблі, Бауыржан Ақтай және тағы басқа өнер майталмандары. Тахой Ахтанов атындағы облыстық драма театрында 26-27 сәуір күндері «Адасқандар» романы желісі бойынша жазылған Сәбит Мұхановтың «Мөлдір махаббат» драмасының премьерасы өтеді. Сәбит Мұхановтың «Мөлдір махаббат» романы бойынша сахналанған бұл спектакльде бала күнінен бірге өсіп, мәңгі бірге боламыз деп серттескен қос ғашық Батес пен Бүркіттің тағдырынан сыр шертеді. Басты алуы 19:00-де, билеттің құны 1000 теңгеден басталады. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Нартөк ауданында күн бұлтты, күндіз 17, түнде 4 градус. Алғадағы температуралық көрсеткіш күндіз 16, түнде 3 градус көрсетеді. Хамтау ауданында күн бұлтты, термометр бағаны күндіз 15, түнде 2 градус. Батамшада жаңбыр жауады, сынап бағанасы күндіз 14, түнде 2 градус. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 17 градус көрсетсе, түнде 3 градус. Әрбір әйел жанындағы сұлулық пен үйлесімділік оның өз денсаулығына сенімді болған кезде ғана болады. Көптеген нәзік жандылар үшін гинекологқа бару бұл жағымсыз процедура. Ондай сезімнен қалай арылуға болады? Жауап қарапайым. Білікті дәрігер табыңыз. Тәжірибелі гинеколог дәрігер Торабаев Серікбек Орынбасарұлы сенім клиникасында күнделікті қабылдау жүргізеді. Серікбек Орынбасарұлының жоғары біліктілігінің арқасында денсаулығыңызға қатысты барлық сұрақтың жауабын ала аласыздар. 41 51 51 8 702 267 43 93 номерлері арқылы алдын ала жазыла аласыздар. Бүгінгі ақпарат легі осында, ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.